Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырман! Сіздермен бірге «Сіз білесіз бе» айдары. Тілімізде қате қолданып жүрген сөздердің дұрыс нұсқасын білетін боламыз. Ағымдағы жыл, дұрысы биыл, осы жылы. Ағымдағы жыл тіркесі калька аударманың нәтижесінде орыс тіліндегі текущий год тіркесінің баламасы ретінде алынған жасанды тіркес. Азаматша, дұрысы азамат. Азаматша орыс тіліндегі гражданка сөзіне балама іздеуден туған жасанды сөз. Қазақ тілінде род категориясы болмағандықтан, азаматша деген сөзді жасауға да, қолдануға да қажеттілік жоқ. Ақпараттар, дұрысы ақпарат. Орыс тілінің ықпалымен орныққан стильдік қате, жасанды қолданыс. Американдық, дұрысы америкалық. Сөздің түбірі Америка. Орыс тілінің ықпалымен пайда болған қате қолданыс. Орыс тіліндегі американец сөзінің қазақ тіліндегі баламасы америкалық. Назарларыңызға рахмет!